Барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен Дима KZ. Бүгін біз иә, бүгін 8 март, достар, сендерге, қыздарға, әйелдерге және аналарыма, сендерге 8 мартты құттықтаймын, достар. Каналға тіркеліп, лайк басып кетейік, достар. Егер лайк осы мен подписчиктерім қыздар болса, соларға 8 наурызбен құттықтаймын, достар. Достар, бүгін кімнің туған күні? Әпшемнің или анамның? Комментарий жазып кетіңіздер. Бірақ сіздер бірінші әпшем деп ойлайсыздар ма, әлде анам деп ойлайсыздар ма? Так, так, так. Мен до конца айтып жіберейін. Бүгін менің анамның туған күні. Иә, достар, 8 март анамның туған күні және қыздар күні. Қазір сендерге сағатты және осы бүгінгі күнді көрсетемін. Сендер сенбесеңіздер, так, тұрыңдар, достар. Қазір екінші соткамен, достар, каналға тіркеліп, лайк басып кетейік. Қараңдар, достар. 8 март 2019 год, сегізде он алты кетті азан. Достар, мынаны қараңыздар. Магазин жабық. Магазин жабық. Сол үшін біз анам үшін мен магазин іздейтін боламын, достар. Каналға тіркеліп, лайк басып кетеміз, достар. Бүгін мен анамды азанмен туған күнін тойламақшымын және өзім, менің әпшем екеуміз ақша жинадық. Ақша жинаған ақшамыз үш мың жеті жүз, 3800 жинадық. Почти 4000 десек те болады. Достар, каналға тіркеліп, лайк басып кетейік. Біз қайда барсақ болады? Қаяқта магазин? Достар, бір қазір магазинге барамыз. Су, пу, свеча, қалған заттарды алып қойдық. Одан кейін дайындаймыз. Сосын маманы праздникпен және туған күнмен тойлаймыз, достар. Магазинге барғаннан кейін өзім видеоны жалғастырамын, достар. Пока біраздан кейін қосамыз. Достар, бүгін мен уже Аружан деген магазинге келдім, міне. Көрдіңіздер ме, достар? Аружан деген магазинге келдім. Сондықтан қазір су, пу аламыз. Магазиннен шыққаннан кейін көрсетемін. Достар, мен Аружан деген магазиннен міне енді шықсам, ол жерде мен алатын затым жоқ екен, сондықтан біз ары қарай магазинді іздейтін боламыз, достар. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңдер және менің подписчиктерім балдар, подписчиктерім қыздар. Қыздарға 8 марттарың мен туған күнің құтты болсын деймін, достар. Туған күнің құтты болсын деп. Келе жатқан туған күндерің құтты болсын және өтіп кеткен туған күндерің құтты болсын. Және 8 марттарыңмен, достар. Біз енді магазин іздеуге баратырмыз. Ал балдарға жолда өтіп бара жатып басып кетеміз, достар. Ал балдарға балдардың әпшесі және анасы бар адамдарға, балдарға, соларға, солардың аналарына және әпшелеріне менің атымнан 8 март құтты болсын, достар, соларға сәлем айтып жіберіңіздер. Достар, каналға тіркеліп, лайк басып кетеміз. Бағана мен осының алдында қыздардың туған күні туралы айтып жібердім, достар, кешіріңіздер, ол сөзім дұрыс болмай қалды. Мен ол кезде мен не айтқым келді? Мен айтқаным келгені 8 март қыздардың бәрін, 8 март қыздардың бәрінен құттықтағым келген еді. Сол кезде туған күн тойлаймын деп анамның туған күні есіме түсіп кетті. Осы қыздардың туған күнін құттықтап жібердім, достар. Сондықтан да кешіріңіздер ол сөзім үшін. Так, біз уже магазинге жақындап қалдық. боламыз. Мына жерде магазин бар сияқты. Каналға тіркеліп лайк басып кетіңдер, достар. Біз магазинге барғаннан кейін көреміз, достар. Видеоны жалғастырамын. Достар, Құрмет деген магазиннің алдына келдім. Міне, достар, бұл магазин де жабық. Енді басқа магазинге баратын боламыз. Так, достар, мен егер сендер мен жақын, менімен жақын жерге, жақын жерде тұрсаңдар, менің үйіме келіп кетіңдер. Восток, Старый Феркан. Өздерің білетін шығарсыңдар, егер селода тұрсаңдар. Старый Феркан, сол жерде 9-шы дом, 2-ші подъезд. Соға келсеңдер, Дінмұхаммед деп, Дима деп айқайласаңдар, шығуы мүмкін, достар. Сіздер танымасам да танысам сізді, және бірге видео паркур ана мынау түсіретін боламыз. Достар, мен келесі магазинге жақындап қалған жоқпын, достар. Өйткені Атлант жақта жүрмін. Мына жерде магазин жоқ екен. Мына магазин жоқ. Магазин жоқ, достар, мен жаяу жүрмін. Аның үшін уже бір остановка жүріп кеттім. Маған бәрі оның үшін, маған бәрі 1000 остановка, даже одан көп жүріп бере алатын. Жүріп бере аламын, достар. Достар, бір мен магазин сияқты бір нәрсе көріп қалдым. Бұл магазин емес екен. Білмеймін, әйтеуір магазин емес. Біз уже Атлантқа жақындап қалдық. Егер көре алсаңыздар, міне. О, Атлант деп жазылып тұр, достар. Сондықтан біз северге қарай барамыз. Маған десең, анаң үшін северге барып қайтамын, достар. Давай, магазинге жеткеннен кейін тағы да видеоны қосармын, достар. Ах, достар, мен тағы бір магазинге кірдім. Егер ашық деп ойлайсыздар ма, жабық деп ойлайсыздар ма? Мен сендерге қазір соны көрсетемін, достар. Біз ашылдық, мы открылись. Күншығыс мини-маркет, достар. Үстінде әсемдік салоны бар. Ол, достар, жабық. Туй, достар, мен уже тағы бір Атлант жақта жүрмін. Атлантты қазір көрсетемін, достар. Міне мына жерде көріп тұрсаңыздар, құрылыс, жаңа үй соғып жатқан сияқты, білмеймін точносын. О, о, Toyota нөл жетпіс жеті өтіп кетті, достар. Және, достар, Toyota демекші, өздеріңіздің жақсы көретін машиналарыңызды жазып жіберіңіздер, достар. Егер Audi болса, сендер болсыңдар, достар. Audi деген ұтатын машина бәрі. Міне уже мен стройканың алдына келдім. Міне, достар, бірақ мына жерде мына қоршаулар қорғап қойған, сондықтан үстін көре алмайсыздар. Мына уже Атлант, достар. Қазір алдына барайын. Супер акция. Міне, достар, Атланттың ішіне сатылатын заттар. Міне Атлант. Міне супер акция, достар. Мына жерде компьютер, сотка, ана, в общем, керек заттар, ноутбук, бәрі сатылады, смартфон дегенде скидка бар екен. Лайк басып кетіңдер, достар. Құдай қаласа, егер біз, я, достар, менің подписчиктерім қанша лайк жинасақ болады? Қанша лайк жинасақ болады, достар? Айтайын ба, қанша лайк жинасақ болады, достар? Менің қасыма уже машиналар өтіп жатыр, міне, міне машиналар өтіп жатыр. Сондықтан дауысым естімей қалуы мүмкін. Мен уже Атлантты өсіп кеттім. Достар, каналға тіркеліп лайк басып кетейік. Атланттың алдында жүр. Осы остановкадан прямо жүрмекшіміз. Сол жақта, достар, сол жақта, достар, не бар ма деп ойлаймыз. Остановка бар ма екен деп ойлаймыз. Остановка деп мой қателесіп, достар, кешіріңіздер. Тағы да магазин. Иә, достар, арзандау бір барлығына жететін магазин бар ма екен деп ойлаймыз, достар. Тезірек барсақ екен сол жаққа, достар. Барғаннан кейін, тыныш жерге барғаннан кейін, достар, видеоны жалғастырамын, сондықтан стопқа қоя тұрамын. Кейін кеттік. Достар, артында алқаш қызылда мына базар, достар, құлайын деп қалды, достар. Видеоны қосып үлгере алмай қалдым. Каналға тіркеліп кетіңдер. Так, мына жерде не бар екен? Мына жерде міне дәріхана бар, достар. Дәріхана. Так, тағы да әсемдік салон, достар. Біз уже үйден мына жаққа дейін, остановкаға дейін бір остановка, енді Востокқа дейін жаяу барамын анам үшін. Иә, іздеп, мен іздеп бара жатқан едім, достар. Сондықтан каналға тіркеліп кетейік. Ах, бәсе, не шулап жатыр десем, құлағымды алмап екен, достар. Келесі жолы егер, достар, келесі жолы егер видео түсіретін болсам, паркур және тағы да бір нәрсе түсіруім мүмкін. Кешіріңіздер, достар, көп уақыт видео түсірмеген үшін, өйткені Wi-Fi болмай қалып жатыр, тағы да проблема. В общем, сондайлар. В общем, сондай, достар. Тағы да бір көп ақша жинағанда анамды кафеге или бір жерге алып баратын едім, достар. Міне, BMW жақсы көретіндер. BMW жақсы көретіндеріңіз, міне, BMW көрсетемін. BMW X6, а жоқ, достар, 777. Жан, жан. Ей, міне, достар, Toyota. Бірақ нөмірін шын көрсетпейміз, достар. Так, міне, бір дәу кафеге кірдім. Ішіне жартысын жеп қойдым, достар. Что-то кафе. Міне, достар, мынау кафе екен. Мен магазин іздеп тауып отырмын. Менің үй жағымда магазин бар, достар. Неғып оған бармай жатыр десеңіздер, өйткені ол жақта ол екі магазин арзан еді, бірақ жабық болғаны жаман екен, достар. Сол үшін такси іздеп бара жатырмық, достар. Сондықтан каналға тіркеліп кетеміз. Фу. Тағы да бір магазин тапқаннан кейін видеоны жалғастырамын, достар. Оу! Достар, мен уже қайда келдім? Мен уже Востокқа келдім, достар.